өкінішке қарай коронавирустық инфекцияны жұқтырғандар саны күн санап көбейіп барады соңғы мәлімет бойынша қазақстанда 40 мыңға жуық науқас тіркелді бұл жайында нұрсұлтан қаласындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен онлайн баспасөз мәслихатында айтылды коронавирустық инфекцияны тұрақтандыру жөніндегі шаралар жайлы тілшіміз жалғастырсын қазақстан үкіметі коронавирус індетін тұрақтандырудың шұғыл жоспарын жасаған болатын денсаулық сақтау министрі алексей цой әзірленген жаңа шаралар кешенімен таныстырды соңғы айларда медицина қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр олар науқастармен тікелей байланыста болғандықтан кадрлардың жетіспеушілігі байқалады сонымен қатар елдегі дәріханаларға қажетті дәрмектер аптаның соңына дейін жеткізіледі отечественным производителями поставлены крупные дәріханаларға отандық фармацевтикалық өндіруші компаниялар дене қызуын түсіретін препараттың үлкен партиясын жеткізді сондай ақ ингабирин дәрісінің жетпіс мыңын және терафлюдің қырық тоғыз мың қаптамасы жұманың соңына дейін көтерме қоймаларға жеткізілетін болады әрі қарай аймақтарға жіберіледі направлены в регионы министрдің айтуынша бұл дәрмектер инфекцияны емдеуде амбулаторлық деңгейде қолданылмайды сондықтан COVID-19 бен күресуге арналған дәрілердің шеңбері кеңейтілді бұдан бөлек пневмония мен коронавирусты анықтайтын компьютерлік томография аппараты инфекцияны емдеу хаттамасына енгізілетін болады правительством выделен почти миллиард тенге на закуп үкімет тарапынан 1, 1,2 миллион тест сатып алуға бір миллиардқа жуық қаржы бөлінді бұл қор әрдайым толықтырылып тесттер жақын арада қолданысқа түсет. қазақстан бойынша бүгінде 46 алты зертханалық лаборатория Султан, их пропускная способность позволяет проводить 10 тысяч тестов в день. зертханалардың қуаттылығын жақсарту үшін қосымша 20 птр анализаторды тамыз айының соңына дейін сатып алу жоспарланған бұл өз кезегінде ұлттық сараптама орталығындағы өтімділікті екі жарым есеге арттырып тұрғындардың тестілеуден кедергісі өтуіне мүмкіндік береді сонымен қатар жедел жәрдем бригадалары сынамаларды шақыртуларды алатын болады остро стоит проблема нехватки бригад и жедел жәрдем қызметінің дәрігерлері мен көліктер жетіспейді сол себепті отандық өндіруші кәсіпорындардан орындардан 708 автокөлік жеткізу туралы келісім шарт жасалды сондай ақ еуропа елдерінің тәжірибесін ескере отырып қазақстанда корона іске қосылуы мүмкін сил автопарков автотранспорта не медицинских организаций сонымен қатар тамыз айының соңына дейін ел стационарларында қажетті құралдармен жабдықталған он мың төсек орын ашылады қазіргі таңда ел ауруханаларында 3294 жасанды тыныс алу аппараты бар қосымша тағы бір мың данасы сатып алынады сондай ақ көз жұмғандарды кез келген жерлеуге болады бастысы санитарлық талаптар сақталу тиіс естеріңізге сала кетейік үкімет 2 күннің ішінде осы жылдың наурыз мамыр айларындағыдай қатаң карантин режимін енгізу бойынша ұсыныс -ұсы әзірлеуді тапсырған болатын алексей цой қатаң шараларға байланысты түпкілікті шешім жақын арада қабылданатындығын жеткізді әйгерім бозамбаева ертіс ақпарат